Петропавлда тұңғыш президент күні 84 жас отбасы қоныс тойын тойлады. Мерекеге орай облыс орталығында көп қабатты 4 тұрғын үй пайдалануға берілді. Жаңадан бой түзеп келе жатқан Береке ықшамауданында орын тепкен баспаналар мемлекеттік қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасы бойынша салынды. Оның құрылысына 150 миллион теңге жұмсалды. Айта кетейін, бүгінде Петропавл қаласында пәтер кезегінде 10 000-нан астам адам тұр. Бұл ретте жыл соңына дейін тағы да 6 бірдей көп қабатты тұрғын үй халық игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Осылайша бұл мәселе кезең-кезеңмен шешімін таппақ.